Я шіліңгір шілде келіп, ауа райы одан сайын сый түсті. Я бұл кезде жанның рахаты суға бассейнге барып шомылу ғой. Эх, шіркін, эфир біткен бойда сол жаққа барып шомылмасам мен. Қазір-қазір, мен келдім, мен келе жатырмын. Оф, әй, қазір, үлгердің бе Асқараға? Я, үлгердің. Асқараға, сіз мен сіз қайда барғалы жатырсыз, мені де ала кетіңізші. А, ну қолыңыздағы мен бір жерден көрген сияқтымын. Аты есіме түспей тұрғаны, бұл не еді? Бұл суға шомылуға керек нәрсе, зат. Әсіресе суда жүзе алмайтын жандарға жақсы көмектеседі. Сен бұны енді қызыл теңізде жүргенде көрген шығарсың. Мінекей, бұлай іліп аласың. Сіздің бүйтіп бұлай жүзіп жүресің судың ішінде. Есіме түсті. Дұрыс айтасыз Асқараға. Сол жерден балақайлардан көрдім. Мен енді суда өте жақсы жүретін болғасын, бұл құралға аса мұқтаж емеспін. Мына тұрған үлпілдектерің су астында дайвинг арқылы 40 минут жүзіп саяхат жасаған әлемдегі жалғыз тиін ғой. Ой, сен деген кереметсің. Әсіресе өзіңді мақтағанды қатшақ сөйлесің. Мінекей, көрдің бе үлпілдек? Осылай мінекей саған кигізіп қойдым. Шіркін, қызыл теңізге қайтып кетіп қалғым келіп тұрған ай. Қой, жарайды, біздің достарымыз да суда жақсы жүзетін болар. Мен тез тақырып тауыстырып жүрейін. Немесе ерекше жүзу әдістері туралы бізге айтып беретін шығар. Солай ма? Ендеше бізге хабарласыңдар. Хабарласыңдар, достар. Біздің байланыс нөміріміз 79-77-71, 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Асқараға, менде бір сұрақ бар. Сұрай ғой. Осы адамдар жүзуді қалай үйреніп алады? Өте жақсы сұрақ қойдың. Жалпы адамзат суда жүзуді балықтарға қарап үйренді деген бір болжам бар. Ежелгі тау тастарда салынған суреттерде адамның малтып, құлаштап жүзген бейнелері табылған. Суда жүзу дене бұлшық етінің дамуына, буындардың жетілуіне жақсы әсер етеді. Ал спорттық жүзу 16-шы ғасырда Грек елінде пайда болған. 1896 жылы жүзу спортынан бірінші рет олимпиадалық ойын өткізілген екен. Керемет! Ақпаратымыз өте қызықты болды. Біздің достарымызға да тың керек болды деп санаймын. Қазір біз енді алғашқы көрерменімізді байланысқа қосайық. Әне, міне дегенше бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар. Сәлем, досым! Алло? Досым! Сәлем! Сен байланыстасың? Есіміңгім? Дауысыңды шығарып. Алло? Досым, байланыста барсың ба? Я. Есіміңгім? Құралай. Құралай, қай өңірге хабарласып тұрсың бізге? Құралай. Құралай, үйдегі теледидардың дауысың баса ғой. Біз сені дұрыс естімей жатырмыз, жаңғырып жатыр дауысың. Жақсы ма? Құралай. Алло? Алло, естірім. Я, тамаша. Құралай, сен жүзе аласың ба? Суда жүзу білесің бе? Жоға. Білмейсің ба? Жоқ. Жақсы, міндет түрде алдағы уақытта үйреніп ал, жарай ма? Я, мен жүзуді жақсы білем. Я, біздің үлпілдек білет, мүмкін сен үлпілдектен қалай жүзу керек екенін сұрап ал, жақсы ма? Я. Я. Ал, олай болса, Құралай, сұраққа көшейік, дайынсың ба? Дайымын. Мұқиятында, Қазақстан тарихында жүзу спортынан тұңғыш олимпиада чемпионы атанған кім? Құралай. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бес. Тұңғыш олимпиада чемпионы. Жүзу спортынан кім деп ойлайсың? Құралай, нұсқаң бар ма? Ойланатын уақыты өтіп кетті. Сондықтан нұсқанды бізге айта ғой. Немесе ойланып бізге кейіннен хабарласам болады. Ал біз дәл қазір келесі досымызды байланысқа қосайық. Сәлем, досым. Алло? Бізге хабарласқан кім екен? Достар, бізге хабарласқан кезде теледидардың дауысын міндет түрде баса қойыңдар. Себебі сендер сөйлеген кезде біз сендердің дауыстарыңызды дұрыс естімейміз. Жаңғырып жатады. Жақсы ма? Ал, досым, сәлем. Сәлем! Сәлем! Есіміңгім? Айгерім.
Айзере. Айзере, қай қаладан хабарласып тұрсың? Жетісай. Тамаша. Айзере, көңіл күйің жақсы ма? Иә. Ал, неге дауысың жай шығып тұр? Бәрі дұрыс па өзіңде? Иә. Ал, жақсы. Айзере, сен жүзу білесің бе? Айзере, теледидардың дауысын баса ғой, біз сені дұрыс естімей жатырмыз. Сен не? Жаңғырып жатыр. Айзере? Жүзі білесің бе? Да. Саған кім үйретті жүзуді? Жақсы, Айзереге тақырып қызық емес сияқты, сұраққа көшейік. Айзере, ал ендеше мұны құпия тыңдай ғой. Қазақстан тарихында жүзу спортынан тұңғыш олимпиада чемпионы кім? Бір. Екі, үш, төрт, бес. Ал Айзере, жауабың бар ма? Нұсқаңды айта ғой. Айзере, барсың ба байланыста? Я, байланыс нашар боп тұрған сияқты. Достар, бізге хабарласқан кезде сендерге тағы да өтініш айтайшы. Теледидардың дауысын басыңдар, жарай ма? Себебі біз сендерді дұрыс естімейміз. Байланыс жаңғырып тұрады, содан кейін байланыс нашар болып, бір-бірімізді дұрыстап естімейміз. Жақсы. Достар, өткен жұмада біз бақ қызметкерлері туралы сондай-ақ журналистер мамандығы туралы танымдық ақпаратқа айтқан едік. Осыған орай атаулы күнге байланысты еліміздің әр өлкесінде шаралар өткен екен. Дәл қазір жас тілші айдарынан бәріміз тамашалайық. Сәлем достар, 28 маусым бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күні. Осыған орай Асин мектебінің оқушылары қаламыздағы Ақтөбе газетінің редакциясына келді. Биыл облыстық Ақтөбе қоғамдық саяси газетінің шыға бастағанына 100 жыл толады. Бұл басылым ғасырға жуық уақыт бойы Ақтөбе өңірінің тұтас жылнамасын жазып келеді. 1924 жылғы 7 маусымда газетінің тұңғыш нөмірі төте жазумен кедей деп аталып, кейін коммунизм жолы деп шыға бастады. Ал 1990 жылғы 12 қазаннан бері газет Ақтөбе деген атпен шығып келеді. Бүгінгі күні 20 мыңға жуық таралыммен шығып, одан бірнеше есе көп оқырманның қолына өтетін бұл газетінің бұқаралық ақпарат құралдары арасында орны ерекше. Ақтөбе газетін оқисың ба? Иә, мен Ақтөбе газетінен тұрақты оқырманмын. Журналға мақалалар жазасың ба? Мен журналға ертегілер жазып отырамын. Биыл Ақтөбе және Октябрьский вестник газетіне 100 жыл толды. Ендеше құттықтаймыз. Ал Үлпілдек, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар, сұраққа жауап берем дейді. Бізбен тақырыппен бөлсем дейді ойымен. Ал ендеше досым, сәлем. Алло? Сәлем, досым. Есімім? Айару. Айару, қай қаладан хабарласып тұрсың? Астана. Тамаша, Айару, жүзі білеміз бе? Жүзі жоқ, білмеймін. Білмейсің бе? Аха, алдағы уақытта үйренесің ғой, жоспарда бар ғой. Иә. Ал сен жүзген кезде, суға барған кезде мынандай балон қолданасың ба? Иә. Сенде қандай түрі бар? Иә. Ақ, осындай домалақ түрі бар ма? Әлде қолға кетін балон бар ма? Аққу. Аққу, тамаша. Ал, ендеше, Айару, олай болса, сұраққа жауап берейік, дайынбыз ба? Иә. Жүзу спортынан Қазақстан тарихында алғашқы олимпиада чемпионы кім? Кетті. Бір, екі, үш, төрт, бес. Айару. Ал, Айару, айта ғой. Жауап бар ма? Қазір. Ал, Айару, ойланатын уақыт өтіп кетті. Ойланып бізге кейіннен хабарлас, жарай ма? Ал, дәл қазір біз келесі көрерменді байланысқа қосайық. Досым, сәлем, сен байланыстасың. Сәлем, сәлем. Есімің кім? Досым. Алло. Есімің кім? Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Есімім Сымбат. Сымбат, қай қаладан хабарласып тұрсың бізге? Сымбат? Ақтау қаласынан хабарласып тұрмын.
Тамаша, Ақтауда Каспи бар. Каспиге шомылуға бардың ба? Осы жазда? Тамаша. Телефон тұтқасын жақына қыста. Сымбат, сені біз есен естімей тұрған сияқтымыз. Сымбат, байланысында барсың ба? Алло! Бірақ байланысыз ұлып қалған сияқты, я? Жарай, жақсы. Жас ен шуақта ерекше көңіл күй сыйлайтын керемет мезгіл. Бұл тамаша уақыт туралы ақындар өлең шығарып, жазулар, шығармалар жазды. Ал композиторлар ән шығарды, әншілер енді орында долан дерді. Я, әрине, осы әншілер демекші, ол қатарда мен де бармын ғой, Асқар аға. А, қойшы, рас па? Әрине, кеше бір әдемі әуен естіп, соны сіздерге айтып бергім келіп отырғаны. Ал айта ғой, еңбегің бар ғой енді бәріміз көре тыңдай, құлағымыз сенде. Тыңдаңыздар. Қолымызды тәтті жаңғақпен, серуендеп жүрдік орманда. Осы әнді бәрің арнаппен, осы әнді бәріңе мен. Бам-бара-бам-барым-бам-бам, бам-бара-бам-барым-бам, бам-бара-бам-барым-бам-бам, бам-бара-бам-барым. Бұл әнді мен бір жерден естіген сияқтымын. Естідіңіз ба? Я, бір жерден естіген сияқты. Мен жеке естідім, әдемі ән, я, сараға. Я, я, сонда бір күшті жазғы атмосфера сыйлайтын керемет туынды екен, я. Әсіресе, ана, пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-парам-пам-парам деген жері, я. Я, я, я. Жақсы, өте тамаша, биылғы жаздың ерекше сәттерімен есте қалсын міндеттері. Ал қазір достарымыздың жазғы мезгіл туралы жаттаған өлеңдерін бірге көрейік, я? Көрейік, эфирде бірге оқиық айдарып. Алис сайын жаз еді. Жаз еді хош есі аңқып жатқан. Жер сұлу қымбатты әсем алқа таққан. Майсып, қызғалдағы тал өлпілдеп, өзенде күміс суын сылдыратқан. Бал құрап, балуса шөп елдің мана. Тотынын секілденіп құбылғаны. Мұн түрлі тәтті күйін балбыратып, есімде бұл-бұл құстың сайрағаны. Жаз әсем, жаным сүйе рахатты, құшамын жаз бөлбекте қызғалдақты. Аспаннан тамыл жылған күн нұрымен, төгілсе бұрандап күй балдан тәтті. Тыңдаймын рахатқа батып тәнім, өмірде ұмытпаймын жаздың әнін. Оралып аяғыма сансыз гүлдер, білемін табиғаттың сыйлағаны. Жаңадан қосылған балақай, бұл Балапан Лайф бағдарламасы. Байланыс нөміріміз 79-77-71, 79-77-72, Астана қаласының коды 8-71-72. Ал дәл қазір, достар, біздің студиямызға досымыз келіп жайғасты. Есімі Мәриям, қош келдің. Қош келдің, Мәриям! Қалың қалай, досым? Көңіл күйің қалай? Жақсы. Ал студиямызға қош келіп жатсың. Шашылдың керемет кәдімдей. Костюмің де тамаша, я? Жарасыптыр бәрі. Я, ал енді жазғы демалысың қалай өтіп жатыр? Керемет, ойдағдай. Қандай жоспарларың бар? Не істедің осы алғашқы бір айда? Осы бір айда мен суға шомылуға бардым. Бәрі келді, біз бүгін жүзу жайында тақырып қозғап отырмыз. Сен жүзу білесің бе? Я, білем. Керемет, тамаша. Қашан үйрендің? Кім үйретті? Мен оны өзім үйренем, және де өзімнің суға шомылуға баратын тренермен үйренем. Керемет, тамаша. Яғни жүзуге қатысасын, я? Жалпы сен жайында сәлден кейін біз тақырып қозғаймыз, сұхбатымыз жалғастырамыз. Ал дәл қазір сен жайында сюжет көрейік, я? Мәриям Заманбек, 10 жаста, Астана қаласының кішкентай тұрғыны, халықаралық ән байқауларының лауреаты, суда жүзіп, би билеп, сурет салғанды жақсы көреді. Жарнамалық роликтерге түсіп, табыс тауып жүр. Жүзу дедің, одан бөлек қандай үйірмелерге қатысасың? Одан бөлек мен би домбыра үйірмесіне қатысамын. Қанша болды қатысып жүргеніңе? Бір екі айдай, үш айдай болып қалды. Көп қатыспаймын. Тамаша. Екі айдай? Сол, Мәриям, қатысқан жарыстарың туралы айтып берші. Мен Астана, Алматы, Шымкент, Бурабай қаласындағы республикалық халықаралық фестивалі конкурс байқауларға қатысамын.
тамаша. Енді мен байқап отырғаным, сенің марапаттарың өте көп. Мінекей, бірінші орын алыпсың. Бұл қай жарыста, қай қалада? Бұл Астана қаласындағы бала шабыты байқауында. Халықаралық. Халықаралық жарысқа, иә? Тамаша, мына бір керемет. Бұл Бурабай қаласында екінші орынға үйленген. Тамаша. Енді байқап тұрған дипломдерінде өте көп. Тамаша. Бұл Түркістан қаласындағы бірінші орын. Түркістан қаласы. Бұл мені модельдік агенттігінен берген сертификат. Мә, сен тіпті модель агенттігінен де қатысасың ба? Сен өте тамаша жан жақты адам екенсің. Аха, ал мынау? Мынау бізде өнерлі ұрпақ деген байқауына бірінші орын Бипл халық әнін айттым. Керемет. Және енді мынау тағы бір жаңарған Қазақстан деген. Жаңарған Қазақстан бұл Алматы қаласындағы өткен республикалық байқау. Республикалық байқау. Тамаша, керемет. Өте тамаша. Енді қалай барлығына үлгересің? Шашамайсың ба? Жоқ, шашамайым. Маған анам көмектеседі бәріне. Не көмектеседі? Анам көмектеседі. Мария, сонымен қатар сен арнайы жарнамаларға түсіп тапсырыстар алады екенсің, солай ма? Иә. Саған еңбегіңе қарай ақша төлейме ол жерде? Иә, мен балалар дүкеніне жарнамаға қатысамын, және ол үшін келісім шарт бойынша маған ақша төленеді. Вау! Мен де тапсырыстар алғым келеді, маған да айтшы. Қалай ақша тапсам болады? Жақсы, өлпілдек, ол үшін біздің Мәриям сияқты еңбектену керек, жан жақты болу керек, әртүрлі үйірмелерге қатысу керек. Жәрі, түсінікті. Иә, енді... Ал, Мәриям, маған қызық болып тұр, сен сол тапқан ақшаларымды қайда жұмсайсың, анаңа бересің бе? Өлпілдек, оны қайтесін енді сен? Енді қызық болып тұр маған, қайда жұмсайсың? Иә, құпия болмаса айта ғой. Мен оны білімге жұмсаймын, және өзімнің керекті заттарыма жұмсаймын. Керемет! Тамаша. Енді, Үлпілдек, сұрақ қойып жатыр екенсің, өзіңнің тұрақты сұрағыңды қоя ғой енді. Сен өскен кезде кім болуды армандайсың? Мен өскенде Қазақстанның атын шығаратын танымал әнші болғым келеді. Тамаша. Енді сенің арманың орындалуына біз тілектеспіз. Міндет түрде орындалсың, енді біз саған сенеміз, оған күмәніміз жоқ. Ал олай болса, біз студияға келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Дайынсың ба? Иә. Кел, ол үшін студияның жанына жақындай ғой. Келе ғой, Мәриям. Қазір... Менің қасыма кел. Мен саған осы ойнымыздың реквизитін алып шығайын. Саған сәттілік дейміз. Ал олай болса, қазір мына стақандардың ішіне біз шарларды түсіруіміз керек. Дайымыз ба? Енді бұл ойынды, жалпы Балапан Лайф бағдарламасын көріп тұрасың ғой. Бұл ойынды білетін шығарсың, е? Көрмеймін. Арнастырып қойатын ба? Ал, Балапан Лайф бағдарламасында тиін жақсы ма, мен жақсым ба? Әрине, тиін жақсы, е? Жарайды, онда ыңғай сұрақ қоймай қой, е? Енді ше, мен бастайын, сен содан кейін қайтала. Жарайды, жақсы ма? Ал, кеттік. Бір, екі, үш. Ал, бастайды. Ал, бірінші шарт түсіндірдім. Ал, жақсы, кезек пен кезек, жақсы. Енді сен. Қане, Мария? Керемет, ал, енді мен өкінішке қарай енді өзімнің екі шарымды түсір алмадым. Жарайсың, Мария, бүгін ойнымыздың женпазы біздің қонағымыз. Жарайсың. Олай болса, Мария, бізге қандай әнді орындап бересің? Менде ағылшынша өлен, Фейдит. Тамаша, ал енді ше микрофонды ала ғой, кел сахнамызға шық, және тамаша ән орындап, осы студияның тамаша көркін қыздар. Кеттік енді ше, кел ортаға шық. We'll be right back.
Жарайсың. Енді сенің дипломдарың көп, сол дипломдардың қатарына біздің арнамыздан алған осындай тамаша диплом қосылды. Енді кімге сәлем жолдайсың? Көрермендерге сәлем жолдаймын. Тамаша, жарайсың, қолыңды бұлғап қой, ал сау бола қой. Сау бол, Мария! Біздің үлкен жетіппен де қоштасып қой. Сау бол! Жарайсың. Жақсы, бәрекелім. Ал, олай болса, достар, біздің Мария өзінің кубоктарын кеткен, ал үлпілдек. Жақсы, ал бізге байланысқа шыққан досымызды қабылдайық. Я, байланысқа қосқан досымыз бар екен. Сәлем, досым. Алло! Алло! Есімің кім? Дамир. Дамир, қай өңірден хабарласып тұрсың? Шымкент қаласы. Шымкент қаласынан. Дамир, біз бүгін жүзу жайында тақырып қозғап отырмыз. Сен жалпы жүзе аласың ба? Дамир? Алло. Суға жүзе аласың ба? Я, жүзе алам. Жақсы, тамаша, қашан үйрендің? Неше жасында үйрендің? 9 жасында үйрендім. Бәрекелді, керемет. Дамир, ал ендеше біздің жүзе алмайтын достарымызға қандай кеңес бересің? Қалай үйрену керек? Басы қорықпау керек қой. Бәрекелді, жарайсың. Дамир, ал олай болса сұраққа көшейік, иә? Енді жүзу біледі екенсің, бұл сұраққа еш қиналмай жауап бересің деген ойдамын. Ендеше Қазақстан тарихында жүзу спортынан тұңғыш олимпиада чемпионы кім? Кеттік. Бір, екі. Рио олимпиадасында біз сол батырымыздың жеңісінде қуанған едік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал, Дамир, ойланатын уақыт өтіп кетті. Кезде. Ма, есімде қалмай тұр. Жауабың бар ма? Жақсы. Дамир, кімге сәлем жолдайсың? Бөлелеріме, ата-анама. Тамаша, сенің жақындарыңа, бөлелеріңе, достарыңа бізде сәлем жолдайсың. Жақсы, достар, сүйікті Балапан арнасы жазғы демалысқа сендерге тосын сый дайындап қойды. Ол үшін біздің арнаны үзбей тамашалап, күн сайын сағат 8:30 бен 16:00 аралығында экран бетіне біздің үлпілдек шығып тұрады. Я, сендер менің неше рет қызыл, неше рет көп қораппен шыққанымды айтуларың керек, достар. Жауабын Инстаграм парақшасындағы арнайы пост астына пікір ретінде қалдырыңдар. Я, достар, мінекі осы екі қорапты үлпілдек экран алдында неше рет алып шығатын сендер санап, міндеттерде жазып, бізге жазуларыңыз керек. Кім дұрыс табады, сол балақай ақылды планшетке ие болмақ. А қазір балалар әлеміндегі соңғы жаңалықтарға зер салайық. Балапан Ньюс айдарының айдар хабарын бірге көрейік, достар. Я, достар, Балапан Ньюс айдарын бірге көрейік. Астана қаласында балалардың жазғы демалысын тиімді өткізу бағытында сан алуан лагерлер жұмыс істеуде. Солардың бірі салт-дәстүр мен робототехниканы бағытқа алған сарайлау лагері. Қазір мұнда 200-ден аса оқушы демалып, қызық жобаларға қатысуда. Мектеп ауласында екі киіз үй тігілген. Балалар түрлі шеберлік сағаттарынан өтіп, спорттық және білім байқаулары бойынша бақтарын сынап жүр. Ал, үлпілдек, ендіше дәл қазір бізге хабарласқан тағы бір көрерменді байланысқа қосайық. Мүмкін осы досымыз сұрағымыздың жауабын айтып, бүгінгі эфирдің алғашқы жеңімпазы атанады. Ал, досым, сәлем, сен байланыстасың. Сәлем, досым! Досым, теледидардың дауысын баса қой, жарай ма? Біз сені дұрыс естімей жатырмыз. Я! Қазір. Байланыс жаңғырып жатыр. Ал, тездет, немесе басқа бөлмеге барып жауап берсең болады. Ал, досым, сәлем. Нұрислам. Нұрислам, қай қаладан хабарласып тұрсың? Қызылорда. Тамаша. Ал, Нұрислам, уақыттығыз, бірден сұраққа көшейік, дайынбыз ба? Иә. Қазақстан тарихында жүзу спортынан тұңғыш олимпиада чемпионы кім? Кеттік. Бір. Ильяли. Кім? Жүзуден. Жоқ, жүзуден. Жүзу спорты. Бір. Ойлануға уақытың бар. Екі. Үш. Төрт. Бес. Ал, Нұрислам, айта ғой. Геннадий Головкин. Геннадий Головкин деген ол бокс емес пе? Ал, біз жүзу жайында әңгіме қозғап отырмыз. Жарай, жақсы. Нұрислам, көңіл күйің түспесін. Кімге сәлем жолдайсың? Ата-анам.
Тамаша, сенің атанаңа біз де сәлем жолдаймыз. Я, үйдегі атмосфера өте қызық, күшті болып жатқан сияқты. Жарайсың. Ал, достар, бізге хабарласыңдар. Байланыс нөміріміз 797771, 797772. Астана қаласының коды 8-71-72. Сонымен қатар біздің әлеуметтік желдегі парақшаларға жазылуды ұмытпаңдар. Я, Балапан арнасындағы барлық жаңалықтардың барлығы сол парақшада жарияланады. Ал, достар, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар сияқты. Сәлем, досым. Алло. Алло, сәлем. Сәлем. Есімің кім? Есімім Асылжан. Кім? Есімім. Асылжан. Қай өңірден хабарласып тұрсың? Түркістан қаласы, Жуарсу ауылы. Тамаша, Асылжан, ал, айта қойшы бізге. Қазақстан тарихындағы тұңғыш жүзуден олимпиада чемпионы кім? Асылжан. Бір. Қазір. Екі. Баландин. Үш. Кім? Баландин Дмитрий Егорович. Тамаша, жарайсың. Бәрекелді. Керемет. Ал, олай болса, екінші сұраққа жауап берсін, жеңімпаз атанасың, я? Ал, мұқияттыңда. Дино және робот қай мультхикаяның кейіпкерлері? Ал, кеттік. Кеттік. Бір. Ау? Басынан қайталап жібере аласыз ба? Қайталап жібере алам. Дино және робот қай мультхикаяның кейіпкерлері? Кеттік. Бір. Екі. Үш. Төрт. Қайны, досым, қайны. Бес. Ал, айта қой. Жауап бар ма? Жауап бар ма? Сен білесің. Я, байланыс үзіліп жатқан сияқты. Сабыр ма? Ау? Арш, жоқ. Жоқ. Жоқ, арш емес. Өкінішке қарай, Нұрислам, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сабыр. Достар, міне, шілденің алғашқы күні дүйсенбілік эфирді аяқтағалы тұрмыз. Суда жүзу туралы қызық деректермен бөлістік. Суға шомылған сәтті мейлінше қауіпсіздік ережелерін сақтауды ұмытпаңдар. Ата-аналарыңнан алысқа кетпеңдер, жарайма. Рұқсатсыз мүлде бармаңдар. Я-я-я. Жаз мезгілі баршаңа бақытты эмоциялар сыйласын. Барлығыңды жақсы көрем, достар. I love you. Ой, Үлпілдек енді ағылшын тіліне көшті. Үлпілдек, саған таң қалам негізі орғат. Ал, достар, ендіше ертеңгі эфирде кездескенше, сау болыңдар!